Елімізде ішкі істер саласында жұмыс істейтін 200 мыңға жуық маман бар екен. Олар халыққа 105 қызмет түрін көрсетеді. Соңғы жылдары жаңа технологияларды пайдалану арқылы қылмыстарды ашу жиілеген. Мәселен, қазір елде қоғамдық орындар мен көшелерді бақылайтын 1 миллион 324 мың камера бар. Оның 287 мыңы жедел басқару орталығына қосылған. Бақылау камералары арқылы жыл басынан бері 204 мың әкімшілік құқық бұзу дерегі анықталыпты. Жалпы жыл сайын ұсақ бұзақылық көрсеткіші төмендеп келеді. Мәселен, ұрлық 31%-ға, тонау 19%, ал қарақшылық 3%-ға азайған.